Армысыздар агайын, тикелей эфирде күн тәртибі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабулла. Бүгін парламентте өткен үкімет сағатында ауылдағы денсаулық сақтау саласының жай-күйі жан-жақты талқыланды. Біз бүгін күн тәртібіне осы тақырыпты шығарып отырмыз. Біздің хабарымыздың қонақтары Жанарбек Әшімжан, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, Бауыржан Мелдебай, Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі, электрондық денсаулық сақтауды дамыту департаменті, ақпараттық технологиялар басқармасының басшысы. Мыңжылқы Бердіқожаев, Қазақстан Республикасы президенті іс басқармасының орталық клиникалық ауруханасы нейрохирургия бөлімінің жетекшісі. Және бізбен тікелей байланыста Бексұлтан Тұтқышев ағамыз, медицина ғылымдарының кандидаты. Қазір менде қонақтар біздің хабарымызға қатысуға келісім бергендеріңіз үшін сіздерге ең алдымен көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Сонымен бүгін парламент мәжілісінде өткен үкімет сағатында осы ауылдағы денсаулық сақтау саласының жай-күйі жан-жақты талқыланды. Қазір бізде қонақта Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Жанарбек Мырза қатысып отыр. Жанарбек Мырза, ең алдымен осы үкімет сағатында талқыланған негізгі өзекті мәселелерге тоқталып өтсеңіз. Қайырлы күн баршаңызға. Жаңа өзіңіз айтып өткендей, бүгінгі мәжілісте өткен үкімет сағатында негізінен еліміздегі шалғай ауылдарда, елді мекендерде, аудандарда орналасқан мына денсаулық саласына қатысты бүкіл проблеманы мен әріптестерім қозғады. Министр ханымға, Ажар Ғинаятқызы, үкіметтің бірнеше осы салаға қатысты цифрландыру министрлігі болсын, еңбекпен қамту министрлігі болсын, жаңағы осы денсаулыққа қандай қатысы бар мемлекеттік органдардың бүкіл мүшелері келді. Негізгі ведомствоның басшысына барлық сауал бүкіл проблема қозғалды. Енді өздеріңізге мәлім, біздер Қазақстанның төрт тарабына әріптестеріміз шыққан кезде ең алдымен шығатын үлкен проблемалардың бірі денсаулық мәселесі. Әрине. Әсіресе елдегі инфрақұрылымдар, бүкіл мынау жедел жәрдемнің мәселесі, мынау ауылдан қалаға сабылған өзінің тұрғылықты жерінен ем ала алмай жүрген ел халықтың проблемасы, балалардың жағдайы, өздеріңізге мәлім, бүкіл Қазақстан халқының 50%-ға жуығы қазір сол шалғай елді мекендерде, ауылдарда тұрады. Ол жердегі бүкіл инфрақұрылым, медициналық бағытта қызмет көрсету өте әлсіз. Мемлекет басшысы бұл бағытта жолдауында да соны тиісті мемлекеттік органға, жергілікті әкімшілікке бірнеше тапсырмалар берді және қаншама ұлттық жобалар қолға алынып жатыр. Әсіресе соңғы мына ауылдағы денсаулық саласын дамытуға байланысты қабылданған ұлттық жоба негізінде қаншама миллиардтаған қаржы қарастырылды. Ал жалпы алып қарасаңыз, бүкіл ауылдардағы шын айту керек, кейбір ауылда бүгінгі нақты дерегін айтатын болсақ, 750 елді мекенде медициналық қызмет көрсету орталығы атымен жоқ. Ал кейбір жағдайда аудан орталығындағы ірі селолардағы амбулаторлық орталықтар акушерлік қызмет көрсетушілердің тіпті сынында көтермейді. Кадр мәселесін әкеп қосыңыз бұған. Күн сайын, сәт сайын сол ауруға ауру жамалып жатқан жағдайды қосыңыз. Біз бұндай жағдайда саламатты Қазақстан қоғамын құрамыз десек, бірінші кезекте ең қоғамдық әлеуметтік кеңістігіміздегі ең бір үлкен мәселе ғой бұл денсаулық. Соған қатысты енді рет-ретімен, кезең-кезеңімен біз мәселені әріптестеріміз барлығын қойды. Бірақ біз толыққанды үкімет мүшесінен, осы саланың басшысынан біз толыққанды жауап алдық деп те айта алмаймыз. Қордаланған мәселе өте жеткілікті. Бұны біз осы кезеңдерде күн өткізбей, уақыт өткізбей, жылдамдатып шешпесек, бұл тіпті ауыр жағдайларға алып барады. Сондықтан мемлекет басшысының нақты тапсырмасы бар. Бізге мәжіліске бюджет қарау мәселесінде әсіресе осы ұлттық жобаға байланысты нақты ұсыныстар берген. Оны мәжілістегі әріптестеріміз бюджетті қабылдар кезде жан жақты қарап, қадағалап тиісті шешімдерін берген. Енді осы бағытта бірнеше үлкен-үлкен іргелі жұмыстарды қолға алу керек. Бүгін мәжілісте сол үкімет сағат басталардың алдында үлкен көрме өткізді еліміздегі. Әр өңірден, Меркеден келді, мәселен Алматы облысы, Еңбекші Қазақстан келді дегендей, сол жақтағы бір озық технологиялар, озық қолға алынған жобаларды әкеп көрсетті. Бұл бір реттік жобалар, жақсы бір жерлерде, бірақ бұл жүйелі түрде барлық Қазақстанның төрт тарабында бірдей мәселені шешу керек. Бір өңірде
şeşip, ekinci öngörde kaldırıp atın mesele emes. Densaulık salasında biz jüyeli türde şeşetin meseleler jetkilikte. Jaksı. Janarbek Mirza, endi siz özüñizdiñ saylaушыларыңыздын атынан кандай маселе көтөрдүңүз? Энди жалпы денсаулык саласындагы калыпташкан ахвалдар, оор ахвалдар типти кейбир сол барлык өңүргө ортак проблемалар. Бул оңтүстүк, солтүстүк, батыс, чыгыс, орталык деп алат эмес, баарына ортак проблема. Энди мен Алматы облусу бүкүл мына эң чек арал аудандар. Но кеген нарын кол, мынау Жаркент, мынау Шон жаймагы болсун, бертиндеги эле Эңбекши Казак, мына Талгар өңүрлөрүндөгү негизги маселелер әсіресе Шалгай аудандардагы тургулукту халыктын өз деңгээлинде, тийиш деңгээлде медициналык кызметти ала алмауы. Соңго мынау міндетті медициналық сақтандыру қорының жұмысына қатысты мәселелер. Соң кадрлардың жетіспеушілігі, әсіресе педиатрлардың біздерде дейтін. Bunun sırtında öz gözümden görgün jağdaylar da boldu. Mana jedel jardem maşinelerinin jetkiliksizdiginen bir jağdaylarda tipti men özüm de aralasıp rölge oturup adamdar tasqanda jağdaylar bolgon osu jazda kızmet barısında elge saparga çıkkan kezde. Sonuqtan bükül meselelerdin əlümettik bağıttagı kordalangan dünya bükül Kazakistanga ortak problema. Bul bir öngörlörge gana katıst emes, sonuqtan jüyeli türde şeşetin köptögön meseleler bar. Соңғы мына медициналық тексерулерге қатысты. Енді біздер көп жағдайда мына бәсекелестік орта дейтін қазір сондай бағытта бірнеше мәселені жолға қойдық. Әсіресе мұғалімдерді өңірлердегі мына әскери салаға қатысты медициналық тексерулер жасаған кезде басқа да әлеуметтік салада қызметкерлерді медициналық тексеруден өткізер кезде барлығын бәсекелестік ортаға бердік. Иә. Бұрын кезде өздеріңіз білесіздер, мәселе олай болған жоқ. Қазіргі күні бір портал арқылы арнайы конкурстар жарияланады. Мәселен, сол Таулы өңірде Кеген ауданында жарияланған порталды Туанау Атырау өңірінен бір азамат ұтып алады. Ал бұндай жағдайда көрсетілетін қызметтің мәселесі өздеріңізге мәлім. Мұның аяғындағы ең аяғы сапасыздыққа алып келеді. Тіпті кейбір жағдайда жемқорлыққа да алып келетін тұстар бар. Сосын мына кадрларымыздың мамандардың елге дипломмен ауылға келетін жас мамандарды тиісті деңгейде жергілікті атқарушы билік әкімшіліктеріміз бар. Өңірдегі аудандағы, облыстағы атқарушы билік бар. Олар жағдайын тиісті деңгейде министрлікпен бірге отырып шешу керек үкіметпен. Көп жағдайда барған азаматтарымыз кері қайтып жатыр. Өйткені үй жайы бар, отбасы бар, басқасы бар. Өз деңгейде мәселесі қарастырылмағаннан кейін мамандар қайттан кері қайтып жатыр. Ал маман жоқ жерде біз басқа мәселені айту өте қиындау. Сосын мына инфрақұрылым медициналық қаншама апатты жағдайда тұр ауруханаларымыз. Қаншама оларға тиісті қажетті медициналық құрал жабдықтар. Мына соңғы үлгідегі қазір бүкіл дүние дейтін өте дамып кеткен заманда қазір елді мекендерде, аудандарда, ауылдарда кейбір пайдаланып жатқан медициналық құрал жабдықтарды біздің сол көнеден ескіліктен келе жатқан жабдықтар мен кейбір жағдайда қызмет көрсетіп жатыр. Осының барлығы айналып келгенде ұлттың саулығына, ұлттың саламатына келіп әкеліп тірейтін мәселе. Жақсы. Қазір бізде хабарымызға қатысып отырған Денсаулық сақтау министрлігінің өкілдігіне енді сұрақтарымызды қоя бастасақ, Бауыржан Мелдебай мырза, енді осы ауылдағы денсаулық сақтау саласын дамытуға арналған арнайы ұлттық жоба қазір қолға алынып, сол жүзеге аса бастауы керек. Енді соған байланысты сіздерде қанша ауылда қандай мекемелер іске қосылады, қанша денсаулық сақтау мекемелері ашылады, осыған байланысты ақпаратыңыз бар ма? Менде бұл жайлы ақпарат әріптесімде, менкі цифрландыру саласына. Онда ауылдағы осы медицина саласын енді қазір біз. Бірақ жалпы. Иә, айта беріңіз. Иә, жалпы осы үстіміздегі жылы осы сіз айтып өткен бағдарлама бойынша 650 медициналық ұйымды салу құрылысын бастап бітіріп жоспарлануда. Яғни біз жақтан біз осы бағана депутат мырза айтып өткендей үстімізде инфрақұрылымдар, яғни IT инфрақұрылымдар деңгейі өте төмен болып отыр. Осы құрылысты басталса
басталысымен біз интернет желісімен және компьютерлік құрал жабдықтармен қамтамасыз ету жоспарланып отыр. Бірінші мәселе әрине бұл сапалы интернет желісімен қамтамасыз ету. Қазіргі кезде шамамен 85%-ден астам елді мекендерде интернет желісі қамтамасыз етілген. Оның 15%-ға жоғы әлі интернет желісі жоқ деп айтайық. Бұл жұмысты біз цифрлық даму министрлігімен бірлесіп үстіміздегі жылдан бастап, яғни 25 жылға дейін толықта қамтамасыз ету жоспарланып отыр. Осының арқасында жаңа салынып жатқан медициналық ұйымдарда интернет желісі пайда болады. Ол медициналық ұйымдарда біз цифрлық медициналық құралдар және құрал жабдықтарды қою жоспарланып отыр. Бірінші кезекте бұл әрине біз 650 жоспарланып отқан медициналық ұйым салынғаннан кейін сонымен бірге ауылдағы елді мекендердегі біздің тұрғындарға қолжетімді сапалы медицинаның қолжетімді болуы үшін біз арнайы құрал жабдықтарды орнатамыз. Бұл мысал ретінде телемедициналық құрал жабдықтар. Яғни онлайн түрде облыстық орталықпен немесе аудандық орталықтардағы медициналық мекемедегі бас дәрігермен немесе дәрігермен тікелей онлайн түрде байланысып тиісті медицинаны қабылдауға көмегін септігін тигізеді. Жалпы енді бұған дейін сонда сіздер мысалға осы ауылдық емханалар мен аудандық емханалар болсын және қаладағы ірі мысалға Астана Алматыдағы сияқты ірі осы емдеу орындарменен осындай тікелей байланысқа шығатын жүйе әлі бірде бір ауылда орнатылмаған ба сонда? Иә, қазіргі таңда ол біз айтып кеткен ауылдарда орнатылмаған. Ол енді қолға алынып жатыр. Жоспармен осы жаңа салынып жатқан медициналық ұйымдарда енгізу жоспарланып отыр. Бұл енді ана телемедицина саласын дамытуға бағытталған жаңа құрылғылар, жаңа жабдықтар болады ғой сонда қосылған кезде. Дәл солай. Жақсы. Енді онда қазір бізге тікелей байланыстап отырған бізден бірге мыңжылқы Бердіқожаев мырзаға да сұрақ қоя кетейік. Мыңжылқы мырза, енді сіз осы медицина саласындағы белгілі мамандардың бірісіз. Бізде мысалға ауылдың әлде болса денсаулық сақтау саласына байланысты өзекті мәселелердің бар екендігін және депутат мырза да атап өтті. Қазір бізге тағы да денсаулық сақтау министрлігінің өкілдіктері байланысқа шығып хабарымызға қатысады деп күтіп отырмыз. Енді сіз жалпы осы ауылды медицинасын дамытуға байланысты қандай өзекті мәселелерді бірінші кезекте қолға алу керек деп есептейсіз? Мыңжылқы мырза. Енді медицина ол жалғыз дара нәрсе емес қой. Егер сіз ауылды жерге жаңа мың дәрігер жетпейді деп жатырсыз, ол мың дәрігерді ауылды жерге алып бару үшін ол жерде мың мектеп салыну керек. Ол дәрігерлердің баратын жанұясы болады, олардың балдарының оқитын мектебі болу керек. Жаңа айтып жатыр, цифрлану 15% интернет желісі ауылдарға жеткізілмеген дейді. Сонымен қатар енді ауылдық жерлердің тығыздығы да әртүрлі ғой. Мына оңтүстік жақтағы ауылдарды алатын болсаңыз, ол жерде бірыңғай бір қала сияқты ауылдар бар. А егер солтүстіктегі ауылдарды алатын болсаңыз, ол жерде бір 10 000-20 000 халық тұрады. Оларға арнайы фельдшерлік, акушерлік пункт салынатын болса, немесе аудандық аурухана салынатын болса, ол жердегі жұмыстың көлемі де өте аз болады және ол жерге баратын дәрігердің қаншалықты сапалы медициналық көмек көрсететіні ол көп сұрақ тудырады. Менің ойымша бұл проект жүзеге асатын болса, алғашқы 5 жылда біз мына медициналық сапаның өзінің деңгейіне жетем дегенше дейін мына нәрестелердің өлімі, жүкті әйелдердің өлімі керісінше бірнеше процентке жоспар бойынша ол өсіп кету керек. Өйткені ол жерге тәжірибесі аз адамдар келеді, содан кейін ол коллектив қалыптасу керек. Сондықтан көптеген қиындықтар туындыратын проект. Бірден 650 емдеу орнын салу, менің ойымша ол оның артында ешқандай жоспар жоқ сияқты. Жақсы. Енді қазір біздің хабарымызға қатысып отырған Бексұлтан ағамызға да сұрақ қояйық деп отырмыз. Бексұлтан аға, енді сізде осы саланың белгілі мамансыз және осы саланың ардагерісіз,
Жалпы мына бағдарламаға байланысты сіздің пікіріңіз қандай? Бұл енді осы ауыл медицинасын көтеруге тікелей әсер ететін бағдарлама ма? Бексұлдан аға сөйледік сізді. Айтып кетейін, жалғызғанда қазір де жұмыс істеп жүрмін. Кардиохирургия орталығында кеңес директоры болып. Бірақ та 13 жыл парламентте, сенатта 13 жыл жұмыс істегенмін. Парламентте. Соның бәрін осы мәселені ауылдың денсаулық сақтау саласын сол кезде де көтергенмін. Міне екі кітабым бар. Бірінші диссертация болған, сол 1999 жылдан бастап осы диссертация жазған. Содан кейін 70 жылдығыма шыққан кітабым бар. Сондағы 1997 жылы бірінші съез болды. Дәрігерлерді съезді, ол кезде Марқұм Балғымбаев премьер-министр болды. Сондағы мен айтқаным, поговорим о доступности. На сегодняшний день это 500-ден астам ФЭП жабылды, 800-ден астам ауылды мекемелер жабық тұрды, кадр болмай. То есть 1997 жылы 1500 вообще фаб бір фельдшер болған жоқ. Дәрігерді айтпай отыр, фельдшер де болған жоқ. Қазір айтып отырмыз, қазіргі Жанарбек мырза айтқан 750 үкімет, 752 деп отыр. Екі есе көтердік, деп айтса. Ол енді ол кезде не то что самый дәрігер, ол кезде фельдшер де болмаған кезде сондай тапшылық болған. Поэтому қазіргі ойлағанда біз енді былай айтамыз ғой, 9-ші орында жер жүзінде жеріміз, 19-20 миллион адамымыз бар дегендей, 19-20 мынандай жерде біздің бір оны бір салыстыруға болады Европамен, Америкамен, и біздің Қазақстан салыстыруға болмайды. Біздің жаңағы мың жылқы сама коллегам айтты ғой, оңтүстік жағында 15-20 шақырым жерде уже үлкен үлкен ауылдар бар. 1000, 2000, 5000, 10000 адам солтүстікте былай болып жатыр. Поэтому ол стратегия болғанда қарау керек, қай жерде қалай адам транспортная доступность дейді, машинамен жету. Ол кезде 97 жылы автобус түгіл машина да болған жоқ. Жұрт сол ауылдарда өлгенін ешкім де білген, неден өлген, қалай өлгенін білген жоқ. Қазіргі заман уже басқаша, өзгерілді, ақша бар, соның бәрін жасау керек, интернет те керек. Бірақ интернет болсын, не болсын, сол ауылда хотя бы бір фельдшер не бір акушер болмаса, ол интернет керек емес біздің медицинаға. Значит, бізге уже кадр табуымыз керек. Сол кадр болғанда, сонда мекеме болған 97 жылы, сонда съезден кейін, бірінші съезден кейін Балғымбаев приказ жазғызды. Сонда хотя бы бір фельдшер болса, өз үйінде де қабылдайтын фельдшер деді сол кезде. Көрдіңіз бе қандай жағдай болды сол кездегі? Қазір ұсталып келе жатырмыз, бірақ бір күнде шешілген жоқ. И совет үкіметінің кезінде бұл мәселе окончательно решение таба алмаған. Поэтому қазіргі заманда бәрін қарауымыз керек. Істеуіміз маман дайындығымыз. Маман жоқ. Жақсы. Жақсы, жақсы. Қазір мен онда келесі сұрағымды Жанарбек мырзаға қояйын деп отырмын. Жанарбек мырза, енді бұл мамандар тапшылығына байланысты мәселені бүгін министр ханымға сіздер де қойған шығарсыздар. Қандай жауаптар алдыңыздар? Енді мен әріптестерімнің басым көпшілігі бұл проблеманы қозғады. Бұл бұрыннан да қозғалып келе жатыр. Жаңа байқадыңыз, жаңа Бексұлтан ағамыз біздің алдымыздағы халық қалаулысы болған, осы саланың білгірі, және жаңа мыңжылқы мырза екеуінің де айтып отқан мәселесі, бұл тек қана жеке медициналық персоналдың қана мәселесі емес, бұл жерде жүйелі түрде шешетін, еңбек министрлігі өзінің еңбек бағытында шешетін шаруа бар. Келген кадрдың балаларын мектепке орналастыру керек, оның мәселесі бар. Жергілікті әкімшілік оларға үй беру керек. Төрт құбыласы түгел болған дәрігер немесе медбике сол кезде сол мейлі ауыл болсын, мейлі бөлімші болсын, мейлі ауданның орталығында болсын, сол жерде төрт құбылас түгел болған қазірде ғана алаңсыз сол сапалы кадр жұмыс істейді. Бұны енді бірнеше цифр келтірді министр ханым Ажар Ғинаятқызы. Шешу жолдарын бағыттап, алдағы шешілу бұған дейінгі проблемалармен, бірақ көңілден шықпады. Енді біз бұған дейінгі бір қалыптасқан жақсы медициналық жолдарымыз бар еді. Соның бәрін күйретіп алдық қой кезінде. Қалыптасқан жүйе бар еді. Бір жаңадан реформалар енгіздік, не бір жаңаға тәжірибеге айналдырды сол кезеңдерде біз көп нәрседен айырылдық. Сондықтан қазірде енді әлде кеш емес. Біз үкімет бар, заң шығарушы орган бар, қоғам бар, жергілікті билік бар, ең бастысы қаржы бар.
Қаржы жоқ кешегі қаржы қиын кезеңдерде бізде осы проблемалар шешілген уақытында. Кеше кеңес одағының өзінің бір тәжірибелері бар еді. Сондықтан қазіргі мына елдің президенті нақты мына ұлттық жобаны ұсынды. Соны алып қарасаңыздар, ішінде өте жақсы келіп бағытталған үлкен жұмыстар бар. Осында жүйесімен біздің үкіметтің өз ішіндегі үйлесім ғана емес. Үкімет жергілікті билікпен бүгін мәселен сол кадрға байланысты менің әріптестерім нақты сұрақтар қойды. Дипломмен ауылға барған бала ауданнан немесе ауылдан неге кері қайтты? Мәселен, Түркістан облысына қатысты, Алматыға байланысты келтірді. Ондай оқиғалар көп расында да. Сол неге қайтты? Соның ішінде 250 бала барса, соның 25-і ғана қалды, қалған 200-ден астам қайтты. Кері қайтып кетті. Соған біздің жергілікті атқарушы биліктің өкілдері әкімнің сол жаңағы әлеуметтік салаға жауапты орынбасарлар дұрыстап жауап бере алмады. Демек, бұл жерде сол бір сәйкестік жоқ. Үкімет пен жергілікті әкімшіліктің арасында селбес, екеуінің де жауапкершілігі бар. Кадр жоқ емес. Кадр есептеп қарасақ, еліміздегі медициналық университеттерден, жоғары оқу орындарынан 3000-нан аса кадр бітіреді екен жылына. Осыларды жүйесімен біз орналастыра алсақ, оның ішінде мен ойлаймын, өте 70-75% дұрыс кадрлар шығады оның ішінен. Оның жағдайын жасаса, ол жергілікті жерде қалады. Жылқы мырзаның айтып атқан себебі сол. Өткен, бастарынан өткен. Бұл азаматтар да сол жастай кезінде кадр болып барып, орталықты да көрді, өңірді де көрді, ауданды да көрді, бөлімшелерді аяқтай жүріп көрді. Сондықтан тиісті деңгейде бір селбесіп жұмыс істеу, үкімет пен әкімшіліктердің арасында бір селбесіп жұмыс істеу өте әлсіз болып тұр. Мәжіліске мемлекеттік органның басшылары бар, қосшылары бар келіп, заңға қатысты ұсыныстарын айтады. Біз мына бағытта жұмыс істейік десек, бізге мынандай нормалар кедергі келтіреді деп. Сонымен әріптестермен ақылдасып отырып, біз осы медициналық, әсіресе ауылды жерлердегі алғашқы ең қарапайым, біз ауырған азаматқа ең алғашқы медициналық көмек дұрыстап көрсетудің өзі қазір сын болып тұр ғой. Соған байланысты біз тиісті деңгейде жеделдетіп заңдарымызды, нормаларымызды мына әлеуметтік қамсыздандыруға байланысты болсын. Мына әсіресе қазір сақтандырылған азаматтарды ғана 100% соларды ғана сақтандырамыз, ал қалған оған тіркелмеген азаматтар да сақтандырылмай қазір далада қалып жатыр. Бұл әсіресе Жанарбек мырза, бұл мәселе мысалға ауыл жерлерде өте өршіп тұр. Мысалға 2 миллионға жуық адам мысалға ауылда осы міндетті медициналық сақтандыру қорының қызметіне жүгіне алмай отыр екен. Бұл да енді шынымен де үлкен мәселе, өйткені енді ауылдағы негізгі тұрғындар егер де оны пайдалана алмайтын болса, бұл жүйенің қандай бізге пайдасы бар деген сұрақ туындайды. Енді қаладағы адамдар, әрине жұмыс істейтін адамдар, кәсіпорындарда істейтін адамдар, олар өздерінің жарналарын төлей алады. Ал бірақ ауыл жерлерде мысалға екінің бірінде жұмыс бар деп айта алмаймыз ғой. Сонда да бұны шешудің қандай жолдары бар енді? Сіздер бір ұсыныс айттыңыздар ма? Біз енді бұған байланысты заңға өзгерту енгізгенбіз. Заң қазір қолданысқа кірді. Министр ханым енді осыны қолға бірінші кезекте қолға алатынына бүгін уәде берді. Ажар Қинаятқызы. Бұның соншалықты күрделендірмей шешілудің жолдары бар. Сосын оған мына цифровизация министрлігінің тікелей өкілдері отыр. Өңірлердегі осы заманауи технология арқылы базасын, тіпті сол өңірде ауылда, ауданда тұратын азаматтардың толық денсаулық саласына қатысты базасы да жоқ. Бұл да үлкен проблема. Сондықтан бұл бағытта біздің мына денсаулық министрлігінің алдында негізгі ведомство ғой, қалғандары жанама қызмет ететін. Барлық проблемада, жақсылықта, жетістікте, кемшілікте осы министрліктен сұралады. Әрине. Сондықтан бұл министрліктің алдында ұлан асыр үлкен еңбек тұр, жұмыс тұр. Сондықтан бірінші кезекте біз ойлаймыз, ертең тағы елге барған кезде күн сайын, сәт сайын, сағат сайын, апта сайын, ай сайын барсаңыз алдыңызда бірінші кезекте шығатын, енді рас қой, халықтың жаны күйген соң, барашы басар тауы болмаған соң, сол 600-700 шақырымнан сол ағайынның жағалап, туыс туғанын жағалап келіп Алматыға, таяққа сүйеніп келіп жаңағы қаладағы ауруханаларға келіп жатады. Бұл меніңше дұрыс мемлекет, дұрыс қоғамда бұндай болмау керек. Сондықтан тиісті деңгейде бұл ел болып, қоғам болып, жұрт болып, жұмылып бірге шешуіміз керек бұл проблеманы. Жақсы. Менің енді келесі сұрағым Мыңжылқы мырза сізге арналады. Тағы да жаңа Жанарбек мырза да біраз мәселелерді көтерді. Жалпы енді осы мәселені реттеудің тағы да қандай жолдары бар? Сіздер енді мысалға өзіңіздің салаңыз бойынша, мысалға сіздер көбінесе ауылдың тұрғындары сіздерге жүгіне ме осы емделуге, қала тұрғындары көп жүгіне ме?
Bizdin ауруханага, Насамин ауруханасына келетин наукастардын 70% ол ауыл тургундары. Onun içinde Kazakistan'ın tükür tüküründen gelip, Mangistau oblasından, Oral'dan, Pavlodar oblasından, Şırıs Kazakistan oblasından, Almaty oblasından gelip naukastar öte köp. Erine olardın bärlığı kod arkayı, portal arkayı gelip bizden yem aladı. O kişilerin bärlığında janagıday saktandıru jarnaların bärlığı tölegen, saktandırılgan kişiler bu köpüsü. Ya, ya, ya. Sonuçtan eşkandak жок, әрине, ауылды жерде медицинада көптеген қиындықтар бар. Ол жерде лаборатория ұстау, ол да бір үлкен проблеманы сұрайды. Әрине, көп жерде лабораторияны аутсорсингке беріп жатады. На Алип, Инвива деген сияқты танымал компаниялар бар. Бірақ оларда белгілі бір халықтың санына шақтап өзінің процедуралық кабинеттерін ашады. Сондықтан ол да барлық Қазақстанда бірдей барлығына жағдай жасау мүмкін деген нәрсені қайтадан жоққа шығаратын бір қағидалардың бірі болып табылады. Енді осы мәселелерді шешудің осы тағы да қандай бір өзекті өткір мәселелерді шешудің қандай жолдары бар осы ауыл медицинасын көтерудің? Менің ойымша ауылдың медицинасы көтерілетін күн Olduğuna her bir ауылда, bizim Kazakistan'ın her bir ауылында, eğer birinci кезекте ауыз су баратын болса, екінші кезекте ол жерде жарық болатын болса, үшінші кезекте ол жерге газ алып баратын болса, және толыққанды Алматы қаласынан Астана қаласындағыдай интернеттің жылдамдығы бірдей болатын болса, сол кезде ғана ол жерде медицина жеткілікті деңгейде дамиды деп айта аламын. Жақсы, онда қазір бізде жақсы, қазір бізде қатысып отырған жаңағы денсаулық сақтау министрлігінің өкілі Бауыржан Мырза жалпы бізде осы еліміздегі қазір бар аудандардағы, қалалардағы осы интернет желісімен толыққанды қамтылған мекемелердің пайыздық мөлшері қандай деңгейде? Бауыржан Мырза? Қазіргі таңда Қазақстан бойынша ауылдық елді мекендердің жалпы санының 85%-ға жуығы интернет желісімен қамтамасыз етілген. Басында айтып кеткендей, 15%-ға жуығы, 15%-дай әлі интернет желісімен қамтамасыз етілмеген. Бұл шарада біз цифрлық даму министрлігімен бірге жұмыс жасайтын боламыз. Алдағы жылдарда кезең-кезеңмен осы ауылдық елді мекендерді толықтай сапалы интернет желісімен қамтамасыз ету жоспарлануда. Жақсы, менің келесі сұрағым Жанарбек Мырза сізге арналады. Мысалға, енді жаңа өзіңізде атап өттіңіз, бізде осы медицина саласына 3 жылдың көлемінде 2,5 триллионға жуық қаражат бөлінген екен. Жалпы осы денсаулық сақтау саласын дамытуға байланысты. Мысалға, солай бола тұра, бізде мысалға бағана өздеріңіздің үкімет сағатында депутаттар көптеген мәселе көтерді. Соның ішінде мысалға әлгі жедел жәрдем көліктерімен қамтамасыз ету мәселесі әлі де мысалға көптеген өңірлерде, көптеген аудандарда шешілмегендігі. Көбінесе қалдық жүйесімен және қалада ескірген машинаны ауылдарға жіберу деген сияқты бір фактілер көп орын алып кеткен екен. Енді бұл арада бұндай мәселеге жол бермеу керек сияқты. Нағыз жаңағы жедел жәрдем көліктері ол ауылда болу керек емес пе? Дұрыс айтасыз. Тек қана бүгінгі үкімет сағатында емес, өткен жолы мәжіліске пленарлық жиынға келген кезде біз министрге бұл мәселені айтқанбыз. Қазір аудандағы, ауылдағы медициналық мекемелерге барған кезде халық емес жалпы медицина қызметкерлерінің өздері наразы осы жағдайға. Медицина олардың айлығын айтпайық біз. Бүгін айлық мәселесі қозғалды. Оларды енді медициналық саланың бір персоналдар болып есептеледі. Дәрігер емес, басқа болмаса да жүргізушісі бар, басқасы бар. Олардың айлығының ең төмен деңгейде екені. Екінші, жүргізіп атқан машинасының бір күн тұрса 5 күн бұзылып тұратыны. Қарапайым ғана мен мысалдарды келтіруге болады. Ауданнан, облыстан ауданға, ауданнан ауылға лақтырылып жатқан әбден істен шығып ескірген дүниелер. Сол кезде осы Ажар Қинаятқызы алдағы жылы елімізде қанша деді сол 700-дей осы екі айдың көлемінде
жедел жардам көлүктөрү, жап жаңа көлүктөр сыйлайбыз деген жаңага бөлүнөт деген тийишти орундарга. Сондуктан бул жедел жардам эң биринчи биздин медициналык өңүрлөрдөгү кызмет көрсөтөтүн биринчи проблема. Жеделдетип чечетин. Сосын тагы бир айта кететин нерсе, казыр эле бизге спикерлер келип отур. Мыңжылкы мырза тек гана Собиминде эмес, ал өңүрлөрдө бир эле Чимкентке барып жумуш иштеди, бир аз убакыт болсо да, башка да проблеманы биледи. Энди Собиминин 4 кубуласы түгөл го, жерде тиркелгени бар, башкасы бар. Мына аудандык жерлердеги маселелер. Мына жерде Бауыржан Мелдебай баурубуз келип жооп берип жатыр. Бул азамат чын менде ошо цифрлык салага жоопту орундаушу азамат го. Бүгүн эфирге келип эң кеми вице-министр болсо салага жоопту вице-министр келүү керек өкмөттөн. Элдин акпараттын айтынына чыгып халыктын алдында нактып маселенин шешилүүнүн жолдорун биринчи кезекте билетин болсо азаматтар. Арине. Өткөн саланын тикелей басыкасында жүр. Маселе неде? Проблема неде? Неден чечилмей жатыр? Мына заң чыгаруучу органга кандай көмөк керек? Жергиликтүү аткаруучу бийликке кандай наз айтуу керек? Өз тарапынан жүзөгө аспай жатканы бар, асып жатканы бар, бюрократиялык кедергилер бар, каржынын жетишпөөчүлүгү бар. Осындай осындай нерселерди биринчи кезекте келип осо тек гана чакырылган тийиштүү жаңагы жерлерге гана эмес, акпарат саласына, әсіресе мына кырдагы жұрт эл катты күтүп отур. Осыған биринчи кезекте акпарат берүүгө жаңагы катардагы башкарманын башчысы эмес, орунбасары, орундаушы азаматтар эмес, шешим кабылдайтын тийиштүү лавазымдуу тулгалар келип, осо эфир аркылуу элге акпарат берүү керек. Жаңагы сиз айтып аткан бүкүл жаңагы жедел жардам көлүктөрүнүн проблемасынан баштап, сол өңүрлөрдөгү кандай аурулар биринчи кезекте казыр баардыгын бүкүл халыктын эл балдардын аурубу, аксак үлкөндөрдүн бүкүл әлеуметтик жетишпөөчүлүктөн туундап жаткан жаңагы инфрақұрылымды Мыңжылкы мырза өтө орунду айтты. Тек гана ден соолук саласында бул баардык жолго да катышты, жаңагы бүкүл газга да, сууга да, сууга әсіресе биринчи кезекте ден соолук саласынын халык саламатты ден сау, улуттун жаны сау, тени сау болатын болсо биринчи кезекте ауыз суунун сапасы. Суунун маселеси жана өтө орунду айтып отур. Сондуктан бул әлеуметтик бир жан жакты бир кордолонган проблемалардын бир ордасы. Осындай нерсени кийде бүгүн үлкөн маселени көтөрүп отурмуз. Негизи сарапчылар проблеманы гана айтып отур. Ал мемлекеттик органдын башчылары осындай жерде чыгып дурус айтасыз. Жанарбек мырза, биз энди бул маселеге байланыштуу осу Ден соолук сактоо министрлигинин баспасөз кызметине бүгүн таңертеңден бери кабарлашып, осу салага негизги тикелей байланыштуу шенеуниктерди чакырууларын сураган эдик. Бирок өкүнүчкө карай эч кандай да вице министр де катышат деп айтып эди, бирок өкүнүчкө карай менин кабарыбыз аяктоого жакын калды. Алды бирде бир осу салага жоопту лавазымдуу тулгалардын бирде бирөө катышуудан баш тартып мына катышпай отур. Энди бул да бир жагынан казыр энди коом талап этип отур го, ашыктыкты талап этип отур, акпарат куралдарына ашык болуу керек деп отур. Энди булай карасак жап жакшы багдарламаны дүйнөгө акелген, бирок сол багдарламаны түшүндүрүп беретин мамандар жок. Мен өкүнүчтүүсү болсо энди арине биздин кабарыбызга бүгүн тек жана цифрландыруу саласына катышты бир департаменттин башчысы катышып отур, бирок ол кишиден тек ден соолук саласындагы цифрландыруу маселесине гана жоопту ала алып отурмуз. Ал башка осу багдарламага байланыштуу негизги өзөктүү маселелерге байланыштуу суроолорду кеминде вице министр немесе осы бағдарламаны жасаған мамандар қатысу керек еді. Өкінішке қарай біздің сұранысымызға, біздің өтінішімізге олар ешқандай да құлақ аспай отыр. Енді болашақта алдағы уақытта тағы да ұйымдастыратын боламыз. Сол кезде бұл сынымыздан қорытынды шығарады деген ойдамыз. Онда қазір мен спикерлер бүгінгі хабарымызға қатысып өздеріңіздің келелі пікірлеріңізді білдіргендеріңіз үшін сіздерге көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Осымен қадірменді ағайын, бүгінгі хабарымыз аяқталды. Сау болыңыздар.